Ал Атырау облысына қарасты Доссор кентіндегі кәсіпкерлер мен тексеруші органдар арасында шу шықты. Мақат аудандық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасын тексеру және қауіпсіздігін бақылау басқармасының мамандары кент базарында тұрған тауарларды тексерген кезде 40-тан астам саудагердің сатып отырған бұйымдарында тиісті сертификат болмай шыққан. Алайда құзырлы орган өкілдеріне базардағылардың айтар өз уәждері бар. Екі тарапты тыңдап қайтқан тілшіміз Арыстанбек кен әңгімелейді. Осы базарда алар бәріне барамыз, аламыз, киімді үстімізге киіп сөйтіп жүріп жатыр. Мен қарапайым халық ретінде айта аламын. Доссор кент әкімдігіндегі жиынның ұйымдастырушы жергілікті қоғамдық бірлестіктің бірі болатын. Шағын және орта бизнес өкілдерінің арыз-шағымдарын жинаған бірлестік бүгін екі жақтың өкілдерін беттестірді. Даудың басы тасымалданған тауарларға тиесілі сертификаттың болмауы. Ереже бойынша ондай тауарларды ел аумағын саудаға шығаруға мүлде тыйым салынған. Десек те, кәсіпкерлердің де өз айтары бар. Мен Алматында бірталай жерге барып сұрадым. Сертификат беріңіз десем, сертификат та бермейді, накладной да бермейді, чек те бермейді. Береді, мына Сулпак, мына Технодом, сондай үлкен нелер бар. Бірақ оны товар мен сатып ала алмаймын, оны удай қымбат, оны халық алмайды. Енді сонда біз қалай жұмыс жасаймыз? Алайда заңның аты заң, ол орындалуы тиіс. Себебі сапасыз тауарлар адамдар саулығына кері әсер етіп жатса, жауап беретін біз дейді құзырлы орган өкілдері. Қазір істің алды сотқа жеткен. Іріктелген сәйкессіз өнімдерге біздер нұсқама бердік. Нұсқама орындалмады, сол себепті біздер бұл материалдарды сотқа жібердік, әрі қарай сот шешімін шығарады. Бүгінде Мақат Доссор кенттерінен сертификатсыз тауар тасымалданған 57 кәсіпкер анықталып отыр. Енді олардың әрқайсысына ең аз дегенде 250 мың теңге айыппұл салынады. Доссор кентіндегі ең пайдалы деп аталатын осы орталық базардағы күндік тауар айналымы 300 мыңға жетпейді екен. Сондықтан мұндағы сатушылар банағы құзырлы орган салған 250 мың теңгені айлап емес, жылдап таба алмаймыз деп қорқып отыр. Мен аздан кешке дейін тұрып, қазір 8400 теңге сауда жасадым. Пашын ашпай кеткен қыздар да бар. Бізде Доссорда сауда жай. Қарапайым халық енді қиналып тұр қазір. Бүгінгі кездесуге құзырлы орган өкілдеріне өзге кәсіпкерлерді қолдау ұйымдарында басшылары қатысты. Олар ушығып тұрған мәселені аудан шеңберінде шешіп көрмек. Бүгінгі жиынның қорытындысы бойынша хаттама жасақталып, кәсіпкерлерден түскен өтініш бойынша тиісті органдарға жазбаша түрде өтініш берілетін болады, ұсыныс берілетін болады. Көп болып кеңесте арбасынбай өгіз өрмейтін жол табылар, жиналғандар соған сеніп тарасты. Қалай дегенмен де аядай ауылдағы кәсіп иелерін тыншықтыра отырған жағдай аяқсыз қалмауы тиіс. Себебі бұлардың әрқайсысы нәпақасын таудан айырып, мемлекетке екі сүйме күн көріс қамында жүрген жандар. Арыстан Беккен, Жамантай Мантинов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау облысы, Доссор кентінен.